Достар, міне, мен отырмын. Творческий. Иә, біз сіздермен сені кезек білесіз Мынаны өздеріңіз. өлтіріп алайын. Ой. Осы. Қазір кетей, кетей. Кет. А, жарайды, осыны қой. Иә, оны не істейміз? Тоқташы. Анау не? Иә, анау не? Түсінбедім. Анау кім? Има. Ей, қазір көрейін. Ішінде не бар? Ай, сен! Ей, ей, мынаны кім жасады? Ей, жаңағы ғой мынау, жаңағы. Ей, ей, не жасайсың? Айт дейсің. Ей, айт деймін саған. Ей, ей, не істейсің? Беги! Өлтірейін сені. Беги. Иә. Қойды Қойды ғой. ғой. Істеп жүрмейін. Ой, ой. Ей, не? Бітсін шығарамын. Немене адамдар қалмайтын, а? Обал ғой. Үй жасаймын дейсің. Үй. Сиқыршы! Ей, сиқыршы! Ей, сиқыршы кім ғой мынаның бәрін қамаған? Ей, кетей. Ей, кешір. Мына сиқыршы кім ғой мынаны өлтірген? Ей, өлмейді екен мынау. Вообще өлмейді мынау. Иә? Бұл выживаниядан көшен атады бұл, иә? Иә? Сұмдық атады деп бізді. Ей, ей, кешірші. Ей, кешір. Ей, сен емес екенсің ғой. Анау ведьма ғой өзіңді. О, үйімізді Ей, жалғастырайық. ана адамдарды ана шығарсашы. А, адамдар, иә, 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 иә. Олар шығару керек бізге. Олар Давай. Әпес обал ғой олар. Отырғаны. Не істейді олар? Сендер. А, қазір. Мына қылыш сындырылмайды. Сонымен айтып, қалталарына пенсиядан дедім. Алматыға барып 5000 теңгелерің кетіп қалады дедім екеуіне. Ә, болды, өтіндіп. Мына жерде титпен жаба салу керек. Давайте сындырып алып тұрамын. Ел, зато екеуің де қыдырып демалып келесің, жүріп ары бері. Шын ғой. Йо, достар, қорқынышты әңгіме. Иә, шошып кеттік қой. Давай, давай, ей, бері кел. О, қан өлді. Ой. Бітті. Міне оның басы. Міне басы. О, болсын, достар, үйімізді жалғастырайық. Осындай үйді. Мына өзімнің үйімім. Иә, енді кет. Сол үйімді бірге сол үйімді ұқсатып қылып жасаймын деп тұрмын. Иә, енді біз жасайық кеттік, иә? Жаса. Аяғын дәу-дәу етейік стеналарын. Қабырғасын. Иә. На, жаңа факелді қойғанымыз жаңа түн болған. Соны қойып қойғанбыз. Иә, сосын мебельді боямыз. Иә. Осында мен сияқты үй жасасам да болады. Иә, осы үйлер күшті, бірақ бұларды творческийдан деп тұрады, ода бәрі зат болады. И олар вообще бітпейді. И бұны байқа, бұларды выживание негізі жасауға болады. Бірақ зомбилар мешать етеді. Содан болмайды, бұны выживание жасай алмайсыздар. Ба? Оны жасауға негіз болған бізге, бірақ ол соны түсіндік. Де бұны творческийдан жасадық. Біз мына жерде терезе қойып жасаймыз қазір. Бөлме қоямыз. Иә, и бұл шын Майнкрафт, бұл басқа бір басқа Майнкрафттар бар, бірақ оларда қалған заттар жоқ. Иә. Төсек, қалғандарында төсектер көк түсті болады. Мына Мынада бәрі мынау бәрі ең басында шыққан Майнкрафт, осы Майнкрафт. Бұда бәрі зат бар. И бұда сары болады, қызыл болады, бәрі төсек бола береді. Ал бір Крафт Вегас деген бар, ода көк қана болады. Біз осы жақта үйімізді үлкен үлкен етіп жатырмыз. Иә. Ана жақта адамдар жүріп жатыр. Кіргізбейміз оларды. Олар жүрсін сол жерде. Или ана жаңағы қамалып қалған жерлеріне жүрсін сол жерде. Біз оларға үй жасай алмаймыз, уақыт жоқ бізде. Келесі бөлімде осы үйде өмір сүреміз. Иә, осы дәл үй бір жақсы. И бізге 3 лайк, 3 лайк, Қазір 3 зал болсын ба? лайктан соң келесі видео Осы шығады. 2 факел тұрған жер зал болсын, давайте, иә. Лайк басыңыздар, келесі видео сосын шығады. Иә. Только лайк бассаңыздар болды. Иә, лайк. Подписаться болады енді. Лайк қана емес, подписаться. Біз бүгін- Подписаться басқанда Факел жымей И колокольчик. факел тұра берсін, түн бастайды болды. Иә. Біз түн болады. Сосын факелдерді аламыз да. Ал қойлар жүре берсін олар. Оны ешкім жемейді ғой оны. Зомбилар жемейді. Только сол. Я осы творческий жасаймын деп желаниеді настройкиде ауыстырамын. Иә. 3 минут өтіп кетті, 6 минут. Жаңа уақыт алмау керек еді. Бірақ анандай қорқынышты үй болды. Иә. Сол шошып кеттік біз. Иә. Ондайлар негізі біз болмадық. Иә, болмаған, күтпеген жағдай. Иә, сол кезде шығып кетті. Содан ғой біз әпесе біз үйімізді салып кетеміз. Кішкене тез. Тез төбені жабу керек бұның әпес. Қазір түн батады. Зомбилар қаптай тез солар кіріп алады. Қазір енді кішкене қалды, иә, біздің үйіміз төбені қазір жауып үй келеміз. Өйткені Бізде планшетте біз қоса алмаймыз осындай Иә, Майнкрафт. ол қосылмайды екен оған. Ол өйткені Android емес. Әпесе мен ойнар едім. iPad екеуміз видео түсіріп едік, иә? Сосын. Бірақ біздікі iPad. Сосын біздікі үзілмей қалды. Мен інімнің несі бітіп қалды зарядка, сосын ойнай алмай жатыр. Келесі бөлімде ол ойнай алмайды, өйткені онда Майнкрафт жоқ. Қосқанда, бірақ қосады, бірақ комментке жазыңыздар қалай қосатынын білсеңіздер. Біз осы видео 11 минут болады. Әпесе уақыт жоқ. 12 минут, 11 минуттан аспау керек. Өйткені бізге ютубқа саламаймыз. И төбемізді жауып жатыр. Иә, енді жауып біттік та. А, кішкене болыпты ғой. Есік қоймасам, зомбилар кіріп алады. Солар өлтіріп жүреміз да уақыт болып кетеді. Иә. Осы мебель қойып бітті сол кезде. Болды, иә, бітеді, иә? Иә. Видео. Жоқ, 11 минут болғанда бітеді. Бізде тез бітпеу керек. Қазір үйдің шатырын бәрін жауып тастайын. Ол өйткені уақытыңдарды алып кетеді ғой. Міне күте тұрыңдар. Достар, міне, біз енді үйімізді біттік. Күшті үй болды. Жасап біттің ба? Иә, үйді біттім. Мен выживание ету керек, иә? Иә. Бізде, мен біттім. Енді біз ойынды жақатып алайын. Міне үйіміздің шатырын біттік. Міне, екінші бөлімде біз мебель деп саламыз, мебель. Оны көретін боласыздар. Лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.